Бәріңе сәлем достар, сіздермен бірге бұл Диорд және де қасымда. Я достар, осы видеода 6-шы бөлім түсіретін боламыз Майнкрафттың, және де қасымызда Данияр жоқ, өйткені осы серияда ол келе алмай қалған болатын біздің үйге. И короче, содан кейін біз осы екеуміз ғана түсіре аламыз. Ол қалағама кетіп қалды. Я достар, так что біз осы серияда не істейтінімізді осы видео басталғаннан кейін айтатын боламыз. Ендеше көп сөз, видеомызға кеттік достар. Like what it do, ayy. I just put up to little shawty swerving in that coupe, ayy. Cheeky fly, don't love no parties, put it on the truth, ayy. That big girl like Temple Spotties, I just told her who, ayy. She be for the homie. Достар, короче, мен ұйықтап тұрған болатынбыз, таң болды. И, короче, мен 6-шы бөлім мен мұнда қойып қойған болатым кроватым, өйткені мұнда рядом бродят монстры деген бәле шықты. И, короче, достар, маған бір подписчик жазды, мен мына подписчик мына жерден шығып тұр. Бұл маған жазды бассейн жасаш деп. И мен мына жерге бір кішкене әдемілет қойдым да, мен оның қалауы бойынша мынандай кішігірім бассейн жасаған болатын. Я достар, мен осында өзгеріс бар үлкен. И мында тростниктер ойық қойын кішкене достар. Сосын кім айтады творческийда сендер не істейсіңдер деп, дамисыңдар деп. Бізге неге керек творческийда даму? Біз неге түсіреміз онда? Біз творческийда дамып кететін болсақ. Өйткені қараңдар, еще маған біреу жазды, типа киркаң жоқ қой, сен алмаздың кирканы қайдан алдың деп. Мен ол кезде мен сындырып болғаннан кейін мен оны не сынып қалған болатын ол. Я, мен оның блужіне қазып соны өйткеннен кейін сынып қалды. Енді ол сынады ғой, енді ол до конца жүре бермейді ғой, өмірінің соңына дейін. Бұл осы сұрақ жабылды деп ойдам, так что творческий деген қойыңдар. Мен барынша түсіруді тырысам, не істейтінімізді. Ал бүгінгі серияда біз моб бір подписчигім жазды, бұл да мына жерден шығатын болады. Маған айтты, моб не фермасыма қалай жасаш деп. И мен сол моб фермасын жасайтын болам бүгін. Достар, мен не жасайын, соның бәрін жазып кетіңдер, мен жасайтын болам. Сендер просто не істеп кетіңдер, жазып отырсаңдар болып, мен бәрін істейтін болам. Тағы да идеялар болса жаза беріңдер, мен істеуге тырысам. Сосын механизм жасаш деген болатын, оны мен видеодан тыс жасайтын шығармын, айтпесе не оған көп уақыт кетеді уже, моб фермасын жасап бітемін дегенше уже. И короче, онда моб фермасын жасауға кірістік. Достар, короче, мені бәрін дайындадық. Моб фермасын білетіндер де бар, білмейтіндер де бар. Түсіндіреміз қазір. Мен білем, ал Әділет білмейді. Өйткені ол маған просто көмектесетін болады. Короче, мен сосын ит асырап алған болатын, соған қандай есім қойық жазып кетіңдерші. Кімдікі ұнайды, соны қоятын боламыз. И короче, мына бассейн деген арман деп ойлаймын. И кейін әдемілейміз ғой. Мен сендерге үйретейін қайтып жасауды примерно. Бізде мен өзім бағана ғана ютубтан қарап алған болатынмын. Міне екеуін қосамыз. Артур. И бұлай осылай мынаны жалғап қоямыз. И короче, сендер қазір мынау төбеге дейін 25 блок көтереміз. Мынау бірінші блок. И короче, сол 25 блок көтереміз. Достар, сендер түсінген боласыңдар, түсінсеңдер, короче, скоростьпен қараңдар, айтпесе сендер қарап отырған қызық емес деп ойлаймын. Так что короче, достар, мені скоростьпен соғып болдық, короче, и 25 блок примерно соқтық. Әділет ит қойма. И былай мына жаққа дейін 8 блок болу керек. Міне мына бірінші блок, екінші блок, үшінші блок. Міне үшінші блок 4, 5,
6 7 8 ойбай сынырек просто құлап кетпеу керек. И короче міне осыны біз еще тағы мынандай блок қоямыз. Опа міне осылай тағы ана жағына блок жасау керек. Осылай міне осындай түсіндірейік, сендер если выживанияларда жасасаңдар керек болады. Сол үшін түсіндіріп жатырмын. И ойбай қалып кетейін дедім ғой. И мұнда походу 4 блок көтереміз. 2 блок жетеді деді ғой походу. Ұмытып қалдым қанша блок екен. Әділет бара жаққа. Әйтпесе бір соғып жібересің. Өзім соғамын. Именно осындай. Бізге қазір бесконечный су керек, чтобы не істеу үшін. 3 блок қанша блок керек? 4 блок керек. Тағы 2 блок көтереміз. Жоқ или 3 блок па. Бұл блогы не емес ой деймін походу. Осындай жетеді. Мен достар, короче, осындай примерно. Қазір маған 2 ведрон беш. Мұнда келіп бер, ана жерге түсіп кетеді. Короче, мына жерге енді бүйтеміз да. Оп. Бесконечный су жасаймыз, әйтпесе. На бесконечный. Міне и короче енді бүйтеміз. Нағыз көреміз. Жоқ мынау. Блин. Короче, тағы бір блок соғу керек. Тына қайыққа дейін кет. Тағы бір блок керек походу. Бүйтеміз. Төктеміз да. Инаны аққызамыз. И короче осылай. Екені аламыз. Ёп, алынбай ма, что за фигня? Бүйтіп жамай сасақ болады ғой. Дұрыс қой, тотандар. Бұнда факел қоя тұрайық, сендерге көрініп тұрма білмеймін. Дұрыс. Мен мұнда жаппасай. Жаппана жер. Міне, тура келді. Жабамыз. Міне достар, мен тура келіпті ғой. Бағана просто ошибка кетіп қалды. Әділет барш. Андай, әйтпесе. Тоқта, сен жауып қойдың ба не мұны? Да, тос. Бірінші не істеу керек? Типа осында 8 блок наяққа жіберетін тоғымыз. Тағы бір блок істеу керек. Короче, достар, түсінді деген ойдамыз. Міне достар. Короче, мұны аяғын тағы істейміз. Осылай. Ё-моё, мен қателесіп кетіппін ғой. Неге 8 блок сияқты еді ғой? Осылай соғамыз. Айтпақшы 9 блок қою керек. 8 блок судың несі ғой. Мұнда мен бірақ не су алыппын ғой. Білеңға аста қайттан түсу керек қой әділетті. Короче, достар, осын істейміз. Короче, осындайды 4 жаққа да істейміз осылай. И сосын осын істеп болған соң, скорспен көріңдер, бұны өйткен қысқысы болып кетеді.
Достар, короче, міне. Мен қуа кетем. Опа. И, короче, міне. Ана сундукты қарашы, әділет ішінде бугажниктер жатыр ма? Мен, короче, өстіп су құйдық, міне. И мен мынандай біз 64-та жасаған болатын үйде верстактан, короче. Еба мұндан бәрі көрінеді ғой. И, короче, міне 64 стак керек деді. И біз мына жерден осылай істеп шығамыз. Мына жер жабу керекпіз біз. Сол үшін осылай міне екі жақтан қосып шығу керек. Осылай ғой да примерно. Отырып жүрмесең апасына құлап кетесің мына жерден. Опа. И, короче, осы былай бір жағын ғана көрсем, қалған жерін скотчпен көресіңдер. И осылай жауып шығасыңдар, короче. Мен сол кезде бұл моб фермасы неге қалай опыт жинау үшін болады и ресурсты жинай аласыңдар неше түрлі. Бірақ бұған көп бугажник керек. Мен неге жасап жатырмын? Өйткені менде бугажник толып қалды просто. Сундуктарда қараңдар менің үйдарымда қанша. Өйткені мен шахта қазған болатын. Шахтаны білетін шығарсыңдар. Мен қанша серияда көрсеттім осы. 3-ші серияда ма көрсеткен болатын. Сол нені қазғаны прям дофига шықты. Міне. И мынаны 4 блокқа көтереміз деді. 1, 2, 3, 4. Осылай 4 блокқа көтереміз. И осылай жауып шығамыз. Сол кезде мынаның прям қап-қараңғы болу керек. О, әділет келді. Сен қалай келдің? Блок қойдың ба қайттан? Иә, андай қазып келдім. Блокзат. Астыға қойып сенмен бас. Короче, осылай істейсіңдер. Міне. И мына жағында дәл солай жауып шығамыз. Мен бұл жайлы бір видео қараған болатын, өте жақсы түсіндірген. И сендер менен қарап та біліп алыңдар. Маған подписчигіме жазған өте рахмет. Мен соңдан соң жасап жатырмын, әйтпесе даже жасамауым да мүмкін еді. Короче, осылай. И мына төбесін бүйтіп жауып шығасыңдар бұған кейін. И қап-қараң болу керек, ана факелді алып тастау керек. И осының бәрін жауып болған соң қайттан көрсететін боламыз деді достар. Иә, көр. Достар, мен 4 жағында осылай істеп шықтық. И, короче, енді міне люктан бүйтіп қойып шығамыз. Ойына сындырайық, мына жерде кім қойған. Бұл не екенін түсіндірейін, люк. Міне 64 тау, ровно 64 тау кетеді 4 жағына. И, короче, міне осылай. Ой, блин. Ладно, бүйтіп алғам. Жоқ, былай да болады берген. Короче, міне есіп жауып шығамыз. Бұл неге? Сендерге түсіндіріп кетейін. Ровно 64 тау жасайсыңдар. И зомбилар, если мына жер қап-қараң болғанда спавниться еткен кезде, мына жерде суға бармайды олар. Былай тұра береді осы жерде. Ал олар мынаны блок деп ойлайды да осы. Не деп санамайды суға түсіп кетем деп. И бұлар бара береді наған. И түседі да осы суға. И суға түскен соң бұлар осындай болады. Керек емес қой, не аяқып жасадың? Менде ровно жетеді. Осылай. Дұрыстап қойып шыға. Міне, короче, осылай оңай. И, короче, міне осындай шығады примерно. Міне осылай 4 жағына қойып шығамыз. Оңай негізі істеуге болады, просто көп уақыт кетеді. И бірақ өте керемет көмектеседі. Скоро сендерге не шыққанын айтам, если болатса. Міне бітті. И мына төбесін жауып шығамыз қазір. Бұны скотчпен көріңдер, жабуды білесіңдер деген ойдам. Мына жерге бұған екен. Бұл бомбтар мына жерде таңда да шыға береді, өйткені мына жер қап-қараң болады. Содан кейін бұл таңда да шығады. И мұндай түседі да, мұнда барып астыға былай барады. И сол кезде біз күтіп тұрамыз оларды ана жерде. Күтіп тұрғанда енді сол жерде өлтіреміз де енесін аламыз. Түсіндіңдер деген ойдам.
ғой. Опа. Міне достар, короче. Міне бітірдік. Біткенде мұны факелдерді алып, қазір қалай түсу маңызды ғой. Тота мына жерде ма примерно не бар еді? Ойбай, түс. Түс кетпе. Ей, дала қараңғы ма? Міне мына жерде бар. Осы жермен түс кетеміз қазір. Достар, короче, мен мына жерін не істеу керек біз қазір ше? Короче, мен достар, мен жаптым. И мына жерге түсу керекті, мынаны сындырам. Жоқ, мен секіріп кетпеймін айтпақшы. Өйткені мына блоктар несеп түсу керек. Болды, мына қазып болған соң қайтадан кесеміз 1 секунд. Ма? О, достар, қараңдар. Мұнда. Ема уже түсіп жатыр. Сен өлтірдің бе? Я өлтіріп аттым аяқта. Өлтірмей тұрмын. Примерно, мені осындай анда дофига жер бар ғой, если нар дұрыстап түссе. Мына жерді скоро алып тастаймыз. И негізі нормально шықты. Нормально ма? И міне мына жерге. Осындай, если осын жауып кетеміз. Ой. Екі факел тұрсын да, әдей қойдым ғой. Мұнда айтпесе қап-қараңғы. Алшы. Нормально тұр екен, О, нормально, достар. Ой, дауыстарға келсеңіздер. Мені өсіп жауып кетеміз кететін кезде. Тос мына жер сындыр екен. Анда тағы қойып. Мені осылай жауып кетеміз. И, короче, мына жерден түсу керек. Даже естіп тұра берсе де болады, зомбидің баласы шығып кетпейді жер. Мені достар өте керемет, осы ненің миссиясы орындалды. Келесіне де мен ферма жасайтын боламын, типа андай суды басып қалсан андай түсіп, короче, түсіндіре алмаймын оны, бірақ сендер скоро түсінесіңдер. Маған қараңдар, достар. Уже крипер өлді ма? Иә, крипер өлді. Мен көрмей қалдым, мұнда қараңдар, порох шықты уже. Порохты алып қойды әділет. Алмаса Короче, қараңдар, мынау өліп қалады екен мына жерге түскенде. Или өзіміз өлтіреді. Кейбіреулер өлмейді, кейбіреулер өледі ғой, короче. Дания келгенде в шок болады деген ойдамыз. Короче, таңда да шыға береді ғой ана жерден. Кайф. Так что уже өте керемет шықты деген ойдам. Енді видеоны аяқтаймыз осымен. Келесі видеода қандай болған көрсетеміз. Не ана жерде, не шықты деген. Әділет екеуміз жасадық. Әділет өте көп көмек тиді. Буйлыжник берді, ағаш берді, 2 стак. Короче, осындай нені екеумізді өте керемет қып соққан болатынбыз. Сіздермен болған мен Диорд және де Адик. Сау болыңыздар, достар.